Номері 6-шы дәріс. Тақырыбы сызықтық жіктеу. Тақырыптың негізгі жоспары. 1-ші логистикалық регрессия. 2-ші тірек векторлар әдісі. Логистикалық регрессия. Ықтималдылықтарды бағалау. Логистикалық шығындарды пайдалану кезінде алынатын оқылу әдісі логистикалық регрессия деп аталады. Оның негізгі қасиеті объектінің кластардың әрқайсына тиесілігін дұрыс бағалайтын факт болып табылады. X объект кеңістігінің әрбір нүктесінде X объектісі плюс 1 класына жататын P ықтималдылығы келтірілсін. Бұл дегеніміз, біз бірдей белгі сипаттамасымен, бірақ мақсаттық айнымалының ауыспалы мәндерімен бірнеше объектінің болуына жол береміз. Ал егер таңдаудағы X объектісінің саны шексіздікке ұмтылса, онда олардың арасындағы оң объектілердің үлесі P-ға ұмтылатын болады. Мысал ретінде жарнамалық баннерлерді басуды болжау есебі болуы мүмкін. Бұл және де сол сайтқа кірген кезде бір және де сол пайдаланушы бір және де сол баннерді шертуде және шертпеуде мүмкін. Салдарынан таңдауда әртүрлі жауаптары бар. Бірдей объектлер пайда болуы мүмкін. Бұл ретте жіктеуіш кластардың ықтималдылығын болжау маңызды. Егер бірінші класс ықтималдығын шерту жағдайында тапсырыс беруші төлейтін сомаға көбейтетін болса, онда біз осы баннерді көрсеткен кезде пайданың математикалық болжамын күтеміз. Мұндай математикалық болжам негізінде пайдаланушыға көрсету үшін баннерлерді таңдайтын алгоритм құруға болады. Сонымен объектілердің кеңістігінің X нүктесін қарастырайық. Біз келіскеніміздей, онда P жауаптарында үлестіру бар. Мысалы, BX алгоритмі 0 мен 1 кесіндіден 0 мен 1 арасындағы кесіндіден сандарды қайтарады. Біздің міндетіміз ол үшін X нүктесінде P санын оңтайлы беретін оқытудың сондай рәсімін таңдау. Егер таңдауда X объектісі Y1-ден YN жауаптарымен N рет кездесетін болса, онда келесі талапты аламыз. Ол мына жерде келтірілген. N шексіздікке ұмтылу кезінде функционал қатенің математикалық болжамына ұмтылады. Ол мына жерде келтірілген. Бұл қасиетке мысалы L жоғалтудың квадраттық функциясы, егер онда оң объектілер үшін Y-тен 1-ге ақиқат белгісін қолданса, ал теріс әдістер үшін Y-тен 0 алынса, E болатыны көрсетіледі. Ықтималдылықты бағалауға мүмкіндік бермейтін шығын функциясының мысалы L ауытқу модулі болып табылады. Бұл функция тұрғысынан оңтайлы жауап әрдайым 0 немесе 1 болатын көрсетуге болады. Бұл талапты оңай қабылдауға болады. Бір және де сол объект 1000 рет таңдауда кездессін. Оның ішінде ол 100 рет плюс 1 класына және 900 рет минус 1 класына жатсын. Бұл бір және де сол объект болғандықтан жіктеуіш мыңдаған жағдайдың әрқайсысы үшін бір жауап беруі тиіс. B болжамында 1000 сал бойынша осы нүктедегі шығындар функциясының математикалық болжамын бағалауға болады. Ол мына өрнек түрінде көрсетілген. Біздің талаптарымыз шын мәнінде бұл бағалау тұрғысынан оңтайлы жауап 10-нан 1-ге тең болуы керек. Ол мына жерде көрсетілген. Ақиқатқа жақын және логистикалық шығындар. Жоғалтудың квадраттық функциясы ықтималдылықты дұрыс бағалауға әкелсе де, ол жіктеу есебін шешуге қолайлы емес. Бұған себеп, қате үшін тым төмен айыппұлдар да болып табылады. Егер объект оң болса, модель оған BX-тан тең 0 бірінші класының ықтималдылығын берсе, онда бұл үшін айыппұл тек 1-ге тең. Басқа түсініктерден шығын функциясын құрастыруға тырысамыз. Егер BX-тен 0 мен 1-дің арасында жатса, алгоритмі шын мәнінде ықтималдықтар берсе, онда олар іріктеумен келісілуі тиіс.
Algoritm tırgısından tañdauda y-inchi klassı men x-inchi obyektisinin kezesu ıhtimaldılığı mına örnekke teñ boladı. Osıgan oray tañdaudın aqiqatqa jaqın türün jazuğa boladı. Yağni munday ülestiruwdi algoritm tırgısından alu ıhtimaldılığı mınağan teñ boladı. Mına örnekke teñ. Bul aqiqatqa jaqındık algoritmdi oqıtu üçin funksional retinde qoldanuğa boladı. Onun logaritmin oñtaylandıruğa ıngaylılığı. Bul mına funksiya boyunca körsetilgen bul şığındar funksiyası logaritmdik log loss dep ataladı. Ol sonday aq ihtimallıqtı durs boljoğa mümkinlik beredi. X nüktesinde şığındar funksiyasının matematikalıq boljamın jazamız. Ol mına jerde keltirilgen bu boyunca diferensialdaymız. Ol mına jerde keltirilgen algoritmning oñtaylı jawabı oñ klastık ihtimallıqqa teñ ekenin körüwge boladı. Ol mına jerde keltirilgen. Logistikalıq regressiya. Barlıq jerde joğarda biz BX'tan algoritmi 0 men 1 arasındagı kesindiden san qaytaruwun talap ettik. Oğan kol jetkizu oñay. Eger BX'ten teñ bolsa sigma omega X'tin skalarlıq köbeytkisi koyulsa, mundagı sigma retinde 0 men 1'nin arasındagı mänderi oblısı men monotondik kemmeytin funksiya koldanılıwı mümkün. Biz sigma oidta funksiya sigma z'ten örnegin koldanamız. Sonumen omega x skalardık köbeytinde neğırlım köp bolsa, soğırlım boljamdı ihtimaldık köp boladı. Bul skalarlıq köbeytini kalay tüsündürüge boladı. Bul sıraqqa jawap beru üçin teñdeudi türlendiremiz. Ol mına jerde keltirilgen. Biz odan skalarlıq köbeytinini alamız. Ol mına jerde keltirilgen. Skalarlıq köbeytinde log odds klastarı ihtimaldılığın katnastarı logaritmine teñ boladı. Jogarda aytılgandai, jogaltuudun kvadrattık funksiyasını paydalanu kezinde algoritm ihtimaldılıqtı boljauğa tırsadı. Bırak jogaltuudun bul funksiyası eñ jaqsı emes. Öytkeni öreskel katelikter üçin az aypul salınadı. Şığınnın logaritmdik funksiyası aldekayda jaqsı keledi. Sebebi algoritmge ihtimaldılıktarda kattı katelesuge mümkündük bermeydi. Sızıqtık modeldin türlendirilgen jawabın şığınnın logaritmdik funksiyasına koyamız. Ol mına jerde keltirilgen. Alınğan funksiya däldigi basında aytılğan logistikalıq şığındar bolıp tabıladı. Osı funksionaldı azaytu arqılı rettelgen jiktewdin sızıqtık modeli logistikalıq regressiya dep ataladı. Keltirilgen paymdaulardan körünüp tırğanday ol irktewdin şınaylığın oñtaylandıradı jäne oñ klassqa tiisti ihtimaldılıqtın aykın bağasın beredi. Kelesi taqırıbımız trek vektorlar ädisi. Kazirgi uaqtta klastar arasındagı sanglaudı maksimaldandıruğa negizdelgen şığın funksiyasın kuruudun basqa täsilin qarastıra. Kelesi türdegi jellik jiktewdi qarastıramız. Ol mına jerde keltirilgen. Birinci jağday bölünetin jağday. Munday parametrler omega jıldızçasınşı jäne b jıldızçasınşı bar dep esepteymiz. Bul olarga säikes AX'ten jiktewşi oqtu ırktemesinde birde bir katelikke jol bermeydi. Bul jağdayda ırkteme sızıqtı bölünbeli dep aytıladı. Kandayda bir jiktewş AX'ten mınanday örnek türünde bolsın. Eğer bir vaqtta omega jäne b parametrlerin bir jäne sol konstantaga köytse, onda jiktewş özgermeydi. Bul tañdau erkindigin basqaram jäne parametrlerdi tömendegidey normaldaymız. Ol mına 2'de 1 örneginde körünüp tur. X 0-nçi erkin nüktesinen osı jiktewişpen anıktalatın hiper jazıktıkka deyingi kaşıktıkta körsetuwge boladı. Ol mına örnekte keltirilgen. Содан кейін гипер жазықтықтан бастап оқту іріктемесіне жақын объектіге дейінгі қашықтыққа тең болады. Ол мына өрнекте көрсетілген. Бұл шама
Şeginis deyip ataladı. Osılayışa, eğer klasifikator oqtu ırktemesin katetsiz bölse, onda onun bölünetin zolaqtın eni 2 bölüngen omega normasına ten boladı. Bölünetin zolaqtın enin maksimaldau jüktevişten jalpılama kabiletin arttıruğa akeledi. Regularizasyada jüktevişten jalpılama kabiletin arttıruğa bağıtılgan. Ol salmaqtın ülken normasın айыппылдайды. Ал салмақтың нормасы көп болған сайын бөлінетін жолақтың ені аз болады. Сонымен оқыту іріктемесін мінсіз бөлетін және де ең көп шегінісі бар жүктеуішті құру қажет. Біз тиісті оптимизациялық есепті жазамыз. Ол сызықтық бөлінетін іріктеме үшін тірек векторлар әдісін анықтайды. Ол 2:2 формуласында көрсетілген. Мында біз сызықтық классификатор X инші объектіде дұрыс жауап беретінін пайдаланамыз. Тек сонда ғана, егер мына өрнек орындалған кезде, бұдан басқа 2:1 нормалау шартынан мына шарт болуы керек. Бұл есепте функционал қатаң дөңес, ал шектеулер сызықтық, сондықтан есептің өзі дөңес және жалғыз шешімі бар. Сонымен қатар есеп квадратты және өте тиімді шешілуі мүмкін. Екінші жағдай бөлінбейтін жағдай. Енді іріктемені гипер жазықтықпен мінсіз бөлу мүмкін болмаған жалпы жағдайды қарастырайық. Бұл біз қандай да омега және b шамасын алсақ та 2:2 есептегі шектеулердің ең болмағанда біреуі бұзылады. Бұл шектеу мына жерде көрсетілген. Біз бұл шектеулерді жұмсақ етеміз. Оларды бұзғаны үшін кси инші оң сан айыппұлын енгіземіз. Одан мына өрнекті аламыз. Егер объектінің шегінуі 0 мен 1 арасында жатса, онда объект дұрыс жүктеледі. Бірақ 0-дық емес айыппұл болады. Осылайша біз бөлінетін жолақтың ішіне кіргені үшін объектілерді айыптаймыз. Бұл жағдайда 1 бөлінген омега нормасы мөлшері жұмсақ шегініс деп аталады. Бір жағынан біз шегіністі барынша көбейткіміз келеді. Екінші жағынан іріктеменің елеусіз бөлінгені үшін айыппұлды барынша азайтқымыз келеді. Бұл екі есеп бір-біріне қарама-қайшы келеді. Әдетте іріктемеге лайықты қиыстырып келтіру кішкентай шегініске әкеледі. Керісінше, шегіністі максималдандырылуы оқытудағы үлкен қателікке әкеледі. Келісім ретінде көрсетілген екі шаманың өлшенген сомасын азайтатын боламыз. Сызықтық бөлінбейтін іріктеме үшін тірек векторлар әдісіне сәйкес оптимизациялық есептерге келеміз. Ол есеп мына 2:3 формуласында көрсетілген. Мұнда C параметрі көп болған сайын біз оқыту іріктемесіне соғырлым күштірек икемделеміз. Бұл есепте дөңес болады және жалғыз шешімі бар. Шартсыз есепке мағлұмат. Дәрістің басында біз шығынның екі функциясы мен логистикалық және бөліктік сызықтық түсінуді жоспарладық. Логистикалық регрессия функционалында шын мәнінде дұрыс емес жауаптардың үлесіне жоғары бағалау түрі бар, ал тірек векторлар әдісінің есебі 2:3 әзірге мүлдем басқаша көрінеді. Оны шартсыз оңтайландыру есебіне келтіруге тырысамыз. Есептің шартын қайта жазамыз. Мына түрде. Бұл ретте функционалда кси инші айыппұлдары мүмкіндігінше аз болуы қажет болғандықтан олар үшін келесі айқын формуланы алуға болады. Мына түрдегі. Кси инші үшін бұл өрнек 2:3 есебінің барлық шектеулерін ескереді. Демек, егер оны функционалға қойсаңыз, оңтайландырудың шартсыз есебін аламыз. Ол мына жерде келтірілген. Бұл есеп тегіс емес, сондықтан оны шешу өте қиын болуы мүмкін. Дегенмен, ол тірек векторлар әдісі шын мәнінде қателердің үлесіне мынандай түрдегі жоғарғы бағалауды құратынын көрсетеді және оған стандартты квадраттық
регуляризацияны қосады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте жоғалтудың функциясының қайдан алынғаны анықтадық және олардың кейбір маңызды қасиеттерін зерттедік. Логистикалық регрессия туралы түсінік айтылды. Сондай-ақ, трек векторлар әдісінің бөлінетін және бөлінбейтін жағдайлары туралы мағлұмат берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.